Дәл қазір қымбатты көрермендер, біз Беларусь елімен Минск қаласындағы біздің жерлесімізбен тікелей байланысқа шығамыз. Қымбатты көрермендер, 31 жастағы Рахымжан Үмбетжанов хирург дәл қазір бізбен байланыста. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң Рахымжан, қалайсыз? Саламатсыздар ма? Саламатсыздар қазақ елі. Жақсы, рахмет. Көңіліңіз жақсы ғой барлығы? Көңіл-күй жақсы. Аха. Бүгін енді біз студияға дәрігерлерді шақырудамыз, жылды қорытындылаудамыз десек те болады. Енді осы тұрғыда өзіңізбен сұхбаттасқымыз келіп отыр. Қателеспесем, сіз Шымкент қаласындағы ауруханада қызмет атқарасыз, иә? Иә, дәрігер-хирург. Аха, бірақ қазіргі таңда Белоруссиядасыз, Беларусь елінде, Минскте осы турасында айтып өтсеңіз. Мен Минск қаласында бітірген, осы Минск қаласында трансплантация деген орталық бар. Сол жерде білімімді Алматы қаласын бітіргеннен кейін Астана Минск қаласында ординатура оқыдым. 5 жыл өтті оқығаныма. Қазір повышениеге келдім. Бір ай болды. Біздің осы келген кезде практикамызда 5 айлық балаға ота жасадық. Бала тума диагнозы атрезия желчного пузыря. Өт жылдан жоқ болып туған. Сол себептен ол циррозға шалдыққан. Балаға 5 айлық бала 7,5 килограмдай болды. Операция бәрі жақсы өтті. Донор мамасы болды. Мамасы бауырының бір сегментін берді. Операциядан кейін бала 10 күндей больницада болды. Сосын реабилитацияға жібердік. Мамасы донор болды, бәрі жақсы. Отаның сәтті өтуімен шын жүректен құттықтаймыз, Рахымжан мырза. Енді бұл секілді 5 айлық кішкентай нәрестелерге дәл осындай оталарды өткізу, операцияларды өткізу жиі кездесе ме? Беларусь елінде немесе Қазақстанда осы турасын айтып өтсеңіз. Бізде бұл науқастар өте көп. Яғни бізде Алматы қаласында больницасында бізде профессор бар, Баймаханов деген, сол кісі жасайды. Яғни өте күрделі операция, кішкентей нәрестеге жасау және оның коррекциясы бар. Сол себептен осы Беларусь еліне келіп, бізде де осындай дәрежеде операция істесек деген мақсатпен келіп отыр. Тамаша, бұйырса, елге қашан ораласыз? Тәжірибе жинап болған соң енді қанша уақыт алады ол? Енді елге біз негізі мен бір айға келген. Құдай қаласа, тәжірибе жинап болған соң көретінімізді көріп, үйренетінімізді үйреніп, елге осы білген білімімізді, алған ұғымымызды елге қызмет етсек деген ойдамыз. Ай, тамаша, бәрекелді. Рахымжан мырза, енді биылғы жыл, 2020 жыл, жалпы дәрігерлердің біздің өміріміздегі басты қаһармандар екені дәлелдеген жыл болды деп айтсақ болады. Енді сіздерге де алғысымыз шексіз, қымбатты дәрігерлер қауымы, құрметті Рахымжан мырза, енді аман есен тәжірибе жинап елге оралуыңызға тілектеспіз. Енді дәл қазір барша қазақстандықтарды жаңа жыл мерекесімен құттықтауға мүмкіндігіңіз бар, бір тілек лебіздеріңіз болса. Жаңа жыл мерекесімен бүкіл қазақ елін құттықтаймын. Және мен бірінші қалалық аурухананың коллективінде Шымкент қаласының және ауылды елді мекеніндегі отырған анамды, әкемді құттықтаймын. Сол кісілерге рахмет, осы дәрежеге жеткізіп, мені осы жерге оқуға жіберіп, қанша қиыншылық болса да бүкіл қазақ елін келіп қан жаңа жыл бізге жаңа
өзінің бақытымен, мол байлығымен сиыр жылы деген өте жақсы. Көрген жаманшылықтар артта қалсын. Құдай қаласа, қазақ еліне тілерім үлкен денсаулық және мол байлық берейін. Әумин, әумин. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Аман есен бұйыртса, елордада, Қазақстанда, Таңшолпан студиясында жүздесеміз деген ойдамыз. Аман есен елге оралыңыз. Тағы да мейрам құтты болсын.